Түркістан облысының Шардара ауданында мал бордақылау алаңдарының қатары 160-тан асты. Биыл аудан шаруалары 6200 тонна ет өндіруді жоспарлап отыр. Бүгінге дейін соның 3,5 тонна сөндірілген. Ауданда жылына 500 бас ірі қара мал бордақылайтын ірі шаруашылықтар да бар. Бірсыпырасының жұмысын осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек көріп қайтты. Шардара ауданы Алатау Батыр ауылындағы мына шаруашылық жылына 500 бас қара мал бордақылайды. Жергілікті кәсіпкер 2011 жылы сыбаға бағдарламасымен несие алып, 50 басқа лайықталған бордақылау алаңын ашқан. Содан бері мал басын көбейтіп, қоражайын кеңейтіп, шаруасын дөңгелетіп отыр. Мұндағы ірі қараның барлығы әулиекөл тұқымы. Еті тығыз, салмағы ауыр болады дейді шаруалар. Өткен жылы килограммы 285-тен 300 бас қара мал өткізгенбіз. Қазір бір жылдық. Бір жылға келетін болса, 500 басқа дейін шығарып отырмыз. Жылқысымен қарамал жайлы. 500 басқа дейін апарамыз деген ниет бар. Қорамыз кішкене үлкейтіп, ұлғайтып отырмыз. Өткізетін жеріміз жайлы Сайрам ауданында. Сөрде бойында цехтары бар, сөрге барып өткіземіз. Шардар ауданында жайылымдық жер көп емес. Сондықтан мұнда мал басын көбейткеннен гөрі асылдандырып бордақылаған тиімді. Қазірдің өзінде ауданда 160-тан аса шағын мал бордақылау алаңдары жұмыс істейді. Биыл аудан бойынша 163 бірлік мал шағын мал бордақылау алаңдарын ашу жоспарланған. Бүгінгі таңға 164 бірлік мал бордақылау алаңдары ашылды. Үстіміздегі жылы 6200 тонна етті өндіру жоспарланып, бүгінгі таңға 3324 тоннадан астам ет өндіріліп, өткен жылмен салыстырғанда 100,2% құрап отыр. Бүгінгі күні шардаралық шаруалар 41 мыңнан аса ірі қара, 8200 жылқы, 200 мың ұсақ мал, 25 мың түйе және 40 мыңнан аса құс бағып отыр. Сондай-ақ аудандағы 164 шаруашылықта 2 мыңнан аса ірі қара бордақыланып жатыр. Қазір шаруалардың алдындағы басты талап ет экспортын ұлғайту. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысынан.